клеткелерге толтырумен кетіреді. Сол уақытта клетка жұмыс істейді, организм өз өзінен мына өтістегі хронический ауруларды кетіре береді. Хронический ауру деген не? Жаңа айтты ғой, бізде организмде жеті уровень жаңағы зашелкованности бар дейміз, иә, оны білесіздер барлығыңыздар. Соны әрбір істейтін, қараңыздар, қай жерде тұрсыздар, соған байланысты жұмыс істеңіздер. Бәрі кетеді. Онкологиядан қорқудың қажеті жоқ, рактан қорқудың қажеті жоқ. Бұл жетінші степень зашелкованность. Сен организміңнен шлакты кетіресің ба, рак өз өзінен кетеді. Себебін айтып тұрған микротек, жаңағы айтып тұрған дефекті рак клеткалерін өзіне жабыстырып алып, бәрін сыртқа шығарып жібереді. Іштегі свободный клеткалерді, ракқа айналайын деп жатқан соларды нормальный клеткаға айналдырады.